Қарағанды облысында тұрғындар мектеп директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасарын жұмыстан қууды талап етіп жатыр. Тұзды ауылындағы жұрттың айтуынша ол мектеп оқушыларын ұрып-соғып аузына келгенін айтады екен. Мұны қатал ұстаздың таяғын жеп, балағатын естіп жүрген оқушылар айтып мұғалімдер де растады. Онда талай түйткілдің бар екеніне білім ошағына барған тілшілеріміз көз жеткізді. Қызыл кеңірдек боп жаға жырты суға шақ қалған ата-аналар орынбасардан таяқ жеген балаларының үйге күнде жылап келуінен шаршаған мектеп тәрбиесі деп көпке дейін көніпті. Алайда енді ол баланы ұру бұлай тұрсын қорқытудың түрлі жолдарында тауып алғанын айтады. Ата-анаң жиналысқа келмесе 80 мың теңге айыппұл саламын дейді. Үнемі қол жұмсайды, балағаттайды, мисыз дамымай қалғансың дейді. Балалардың барлығына солай айтады. Ата-аналардың айтуынша, директордың орынбасары шағын ауылда өзі би, өзі қожа, тым еркінсіп кеткені сынып жетекшілерінің де қытығына тиген. Балалар неше рет маған айтты, мұғалім біздің қазақ тілі мектебін, Жанар Тұрпайын бізге неше түрлі сөз айтады. Мен ата-аналарым маған жалынып, солай бізге осындай мұғалім керек емес, қалай ол мұғалім боп осы мектептің тәрбие жұмысын орынбасары қалай ол білім береді, қандай тәрбие береді, егер біздің балаларымызға қол көтереді, неше түрлі сөз айтады. Ашуға мінген ата-аналар келгенде директордың орынбасарының аяқ астынан қан қысымы көтерілген екен. Медбикенің бөлмесіне тығылып, олармен кездесуге де шықпады. Тек тілшілермен жүздескен ол ашулы топтың сөзін теріске шығарды. Бұның бәрі мен жоққа шығарам, бұндай болған жоқ. Бұл жасанды түрде жасалған. Сонда бәрі сізге қас деп отырсыз? Жоқ, растамаймын. Ондай оқиға болған жоқ. Бұның бәрін жоққа шығарамын. Сонда ата-аналар, балалар өтірік айтады? Өтірік айтады. Бәрін жоққа шығарған ұстаз үшін әріптестері де шығып, оның сүттен ақ, судан таза екенін жарыса айтты. Мен ол кісінің оқушысымын, мен ол кісінің. Мені де оқытты ол кісі. Онда ешқандай бұның барлығы жала. Дегенмен мұғалімдердің бірі мектептегі тәрбие мен білімнің сапасыз екенін жайып салды. Басшылықтың бақылауы болмаған соң ұстаздар да бетімен кеткен көрінеді. Пора в этой школе какой-то порядок наводить. Я в этой школе со дня основания работаю. Сам отеком работаю. Мне сендерга айтқан болатын, я знаю, все руководство знает. И не надо защищать. Вам выгодно им, потому что рабочий день начинается без руководства школы. Без пяти, без десяти звонка приходят. Скажите нет? Расымен айналдырған 128 оқушысы бар мектептегі түйткіл мұнымен бітпейтіндей. Мәселен, былтыр күзде тексерілген білім ошағы аттестациядан өтпеген, ал көктемгі қайта тексеруге дайындалу тиіс мектеп директоры жұмыс күнде орнынан табылмады. Облыстық білім басқармасы болса, арыз түспесе қозғалмаймыз деп жайбарақат отыр. Сондықтан ата-аналар шағымдарын енді басқармаға өткізгелі жатыр. Саят Сабдалы, Николай Колесниченко, КТК, Қарағанды облысынан.